Қырғызда туған қазақтың алғашқы скрипкашысы Әлім Алматы қазақ жұрты соңғы жылдары ғана тани бастады. Өйткені ол 1941 жылы Ұлы Отан соғысына аттанып, одан кейін елге оралмаған. Тағдырдың жазуымен музыкант Түркияда еңбек етіп, сол жақта тұрған. Биыл ақпан айында 101 жасында Стамбулда дүниеден озды. Қазірде бала шағасы сол елде тұрады. Бүгінгі салтанатты шараға арнайы келіп, әкесінің туған жеріне табан тіреген Төре Әлімұлы әкесінің елге деген сағынышын жеткізіп, оның еңбек жолын сөз етті. Türkiye'de durdu. 1950'den geyin Türkiye'de bolgan. 2018'de kaytıs bolgan. Anlattı, siz bilesiniz şeyde, Kazakistan'dan, Almanya'dan, Fransa'dan Türkiye'ye gelgen. 1950'de. Türkiye'de memleketlik opera, memleketlik senfoni orkestrasında oynagan. 25 жыл Стамбулдың симфониялық оркестрінде қызмет еткен Әлім Алмат Түркияға Мұстафа Шоқайдың жары Мария Шоқайдың кеңесімен Франциядан қоныс аударған. Шоқай отбасымен Әлім Алматтың ара қатынасы туралы оның туысы дәрігер Роман Рахимов естелік айтып, өңірдегі бас жоғарғы оқу орнында ашылған оқу кабинетінің жастар тәрбиесіне үлесі мол екенін жеткізді. Сол Мұстафа Шоқайдың зайыбы Мария Яковлевна анамызбен соның қолында тұрған 2,5 жылдай Францияда тұрғанда, сонда Францияда тұрып сол Париж консерваториясын бітірген, сонан кейін 50-ші жылдарда Түркия еліне барып, Истанбул қаласында 25 жылдан астам жұмыс жасап, пенсияға шыққан. Әлім Алмат атындағы оқу кабинеті Жұбанов университетінде ашылған 4-ші бөлме. Бұған дейін Тілеу Айтұлы, Қабақ Айтұлы, Дербісәлі Беркімбаев атындағы арнайы оқу кабинеттері ашылған. Оларды аталған батыр ұрпақтары заманауи жабдықтармен қамтып, оқу ордасына сый ретінде тарту етті. Гүлнара Жолжанова, Жаслан Жұбай, Тәулік.